Қазақстан Республикасының жер кодексінде шетелдіктерге, немесе шетелдік компанияларға, немесе шетелдіктердің қатысуымен қазақстандық компанияларға ауылдық шаруашылыққа арналған жерлерді меншікке беру, немесе пайдалануға беруге тыйым салынған. Ондай құқық тек қана қазақстандықтарда бар. Сондықтан ешқандай шетелдіктерге жер берудегі мәселе қаралып жатқан жоқ, мүлдем қаралып жатқан жоқ, қаралмайды да. Бұл біздің ұстанымымыз, және бұл бойынша мемлекет басшысы анық өзінің пікірін айтты.